ал кредит кешірілмейді үкімет басшысы асқар мамин елімізде несиелік рақымшылық жасалмайтынын айтты Бірғатар мәжілісмендердің сауалына жауап берген премьер министр қордаланған қарызды кешіру банк секторына кері әсер кредиттік рақымшылық енгізу туралы ұсыныс тізбекті реакцияны және барлық қарыз бойынша міндеттемелердің жаппай орындалмауына келеді. бұл банк жүйесінің қаржылық тұрақтылығына және банк салымшылары мен басқа клиенттер алдындағы банктің өз міндеттемелерін орындауына қауіп төндіреді осыған байланысты бұл ұсыныс қолдау таппады айта кетейік елге жаппай несие амнистиясын жариялау бастамасын мәжілістегі коммунистер мен ақжол партиясының депутаттары көтерген олар карантин кезінде тұрмысы тұралаған тұрғындардың банк алдындағы берешегін қазына есебінен жабуды ұсынған еді өйткені пандемия кесірінен 4 миллионға жуық отандасымыз жұмыссыз қалды ал жеке тұлғалар мен кәсіпкерлердің несие берешегі екі есеге артқан Соңғы мәлімет бойынша қазақстандықтар банктерге 3 триллион 400 миллиард тенге қарыз. Бұлтыр президент тапсырмасымен 120 миллиард тенге жұмсалып 578 мұн азаматтың несиесі кешірілген болады.